Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен таңғы асқа пайдалы әрі тойымды граноланың рецептімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Алдымен ыдысымызға сары май салып, баяу отта ерітеміз. Май толығымен еріген соң оттың астын өшіріп қоямыз. Кейін бал саламыз. Бал міндетті түрде табиғи бал болу тиіс, сонда гранола жақсы болып шығады. Осылай бал еріп болған соң корица саламыз. Корица өте ерекше иіс береді және де дәм береді. Барлығын осылай жақсылап араластырып аламыз да сұлы жармасын саламыз. Осы сиропқа сұлы жармасын саламыз. Тек қана сұлы жармасы басқа жармалармен араласқан болмау тиіс. Осындай сапалысын алғандарыңыз дұрыс. Барлығын жақсылап араластырып аламыз да листке пергамент қағазын төсеп, барлығын осы видеода көрсетілгендей үстінен кішкене басып орналастырып шығамыз. Кейін қызып тұрған пеште 25-30 минуттай пісіреміз. Ескере кететін жағдай, әрбір 5 минут сайын осылай араластырып тұру қажет. 5 минут өткен соң қайтадан осылай араластырып, әрбір 5 минут сайын араластыру қажет. Кейін мен өзім шоколад және де грек жаңғағын қостым. Қалауларыңызға қарай кез келген жаңғақты қоссаңыздар болады. Осылай барлығын гранолаға салып, біраз суыған соң бос контейнерларға салып қойсаңыздар болады. Таңғы аста сүтпен немесе йогуртпен араластырып жесеңіздер өте пайдалы және де күніге энергияға толы болып жүресіздер. Сіздермен болған салтанат. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.